Kazakta bala bağır etin degen jaqsı söz var. Dünya esigin aşkan her bir sabi büldürşün atananın qana emes. Ol elinin ertengi tuustar azamatı. Bul üçün atana mektep, qoğam jas urpaqtın tälim tärbiyesine erekşe jaukerşilikpen män berse nur üstüne nur bolar edi. Osı tärbiyenin tuun qulatıp almay akele jatırmız ba? Bugün talqı osı. Assalamu alaikum. Я қадірлі көрермен алдымен студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Президент жандағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссия төрағасының орынбасары Ләззат Рамазанова, мемлекет және қоғам қайраткері Оразгүл Асанғазы, мемлекеттік балабақша меңгерушісі Балауса Қайырғалиева және қоғам белсендісі Марулан Ермағанбет. Қадірлі спикерлер, уақыт тауып келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Енді biz aldımen bugünkü tağırıpka tüzdük bolsın deyip körmelerden arasında sağolnama jürgüzgün edik. Jene de sırahtı ortağa tastadık. Eferge, ekranga berseğinizdir. Balağınızda kanşalıqtı uaqıt bölüsü deyip sıradık bizden tırgındardan. Bükbesiz pikirlerin bildirdi deyip oylayımız. Jene de 32% kündelikti köngül bölümün dese, 38% sabahın tekşeruge tırsamın. Jumıstan kol bosomayt degenge 21%, jawap beruge qiynalam degenge 9% jawap bergen eken. Оразгүл хан, мен мына директорды байқап отырсыз. Мен мына жұмыстан қол босамайды дегенге көңіліңіз аударғым келеді. 21% дейді. Балаға енді қазір тәлім тәрбиені бермесек, кейін бұл ұрпақ қайдан шықты деп қалай таңғала аламыз дейтін сұрақ туындамай ма? Енді бұл өзінің отбасын құрғанда шаңырақты көтергенде ер азамат көтереді ғой, кез келген шаңырақты үйленеді ер азамат. Сол кезде мойнына жауапкершілік алады. Өзінің алдында, ата-анасының алдында, қоғамның, елдің, жаңа өзің айтқандай мемлекеттің осы жауапкершілігін ұмытып кету деген сөз. Кез келген адам тіпті қандай жұмыста істесін, ол жұмыс табалдырықтың сыртында қалуы керек. Табалдырықты аттады ма, сол үйге кірді ма, ол өзінің отағасы екенін, біреудің әкесі екенін мойындау керек, және ол сол жауапкершілікке уақыт табу керек. Анасы да қандай қызмет істемесін, табалдырықтың ар жағында қалу керек, табалдырықты аттағаннан кейін отанасы екенін, сол балалардың анасы екенін. Кез келген жағдайда балаға көңіл бөлу керек. Балаға көңіл бөлмеу деген сөз, бала өсімдік өсу үшін, жерден өну үшін күннен нұр алатын болса, бала әке мен шешенің махаббатыменен өседі. Соныған ол қажетсіне. Егер оған көңіл бөлмейтін болса, бала да адам ғой, ол да басқа жақтан іздей бастайды. Сондықтан қол босамайды деген сөз жауапкершіліктен қашқан, өзінің отағасы екен, отанасы екен, өзінің әке екен, ана екен, өзінің алдында да, қоғамның алдында да ұмытқан адамдар. Отағасы деп айтып қалдыңыз ғой, ортамызда Марлы мырза тұр. Енді ананың көңілі балада деп айтып жатамыз. Аналардың көңіл бөлетіні төңірегінде енді некен саяқ болмаса ешкім шүбә келтірмейді. Бірақ әкелердің бала тәрбиесіне қаншалықты бүгіні көңіл аударып жатыр, әлде көлегі көп қарны тоқ дейміз де тәрбиесіне келген кезде ақсатып жатырмыз ба? Әкенің орны. Апаймен келісем, 100% жауапкершілік мәселесінде. Жалпы адами өзінің жауапкершіліктерге болады, иә. Отбасы құрған кезде өзі ер азамат та, бірақ бұл жерде енді әйел азаматы да айтып кетейін, екеуі де бірдей жауапкершілікті алу керек. Өйткені әке мен ананың тәрбиесі екеуі екі түрлі болады. Ол балаған қыз баласы тәрбиесі әртүрлі әдіс тәсілдер болады. Енді ол бала көбісі әкеге қарап өседі дейді ғой. Бұл тұрғыда әке негізгі портрет болып қалыптастыру керек те өзіне. Мысалы, балаға сен жаман әдеттерден алшақ бол деу үшін сен өзіңді соған сай болу керексің. Спортпен шұғылданумен көрсетуің керек. Өзің көрсетуің керексің. Егер өзің шылым шегіп арақ ішіп жүрсең, сен қалай балаға салауатты өмір салтын ұстан деп айтасың, да? Сол сияқты ата-анада мысалы балаға ең үлкен құндылық ол білім алу ғой. Білім алу үшін ата-ана да өзі білімге құштар болу керек. Сол себептен бұл өзі біте қайнасып жатқан мәселе де. Енді ата-анадан бөлек ол әрине қоғамда үлкен мәселесі. Мен мысалы тек қана өз ұлымды тәрбиелеуім емес, мен қоғамдағы баланы тәрбиелеймін. Былай айтқан кезде жауапкершілікті қоғам жауапкершілігін біз барлық азаматтар алып отыруымыз керек. Бұл қазіргі заман талабы. Енді сіз жаңа жақсы айтып қалдыңыз ғой, өз үлгіңмен біз көрсетуіміз керек деп. Ләззат ханым, сіз өткен жылы тамызда өткен дәстүрлі жалпыұлттық ата-аналар форумында былай дедіңіз: ұл қыздарымыз тәрбиені көшеден алып жүрген жоқ па деп.
kalayda ağır bolsa da, degenmen bugünkü tañda biz köp dünyanı moyındawımız kerek. Eñ birinciden atananın öz baldarına mına waqıt bölüp, nazar audarıp, sonun ışkı dünyasına emes, jalpı kündelikte kajettiligine jarayımız ba, jetem ba bizdin waqıtımız degen sürak köp nese bizdi, köp nese bizdi mazlaydı goy. Men endi alıstan arbalamay koyayın. Ең соңғы зерттеуді алғым келеді. Но осы жерге жиналдардың алдында бір ең соңғы зерттеулердің research social research ұйымының жасаған соңғы зерттеуінде Қазақстан, мына жалпы 1000 адамның ішінде зерттеу жасаған кезде қанша бізде ажырасулар болып отыр деген. Осы зерттеуге сүйенсек, біздің алдымызда Мальдивы тұр. Ең көп ажырасулар оларда мына почти 1000 адамға 6-да 7 ажырасулар, да? Қазақстан екінші болып тұр. Біздің артымызда Ресей, сосын барып Беларусь, одан кейін барып тағы бір сатыдан кейін Әзербайжан, Тәжікстан, Өзбекстан. Мынай қарап тұрсақ, менің бір нәрсе мазалады. Ал әке-шеше нан табу, қаражат табудан бас көтермей жатыр дейміз, да? Осы зерттеудің аясында ең өмірлік қиын жағдайдағы жалпы мынау әлеуқаты төмен мемлекеттердің ішінде Шри-Ланка белгіленсе, сосын бар тағы да қосымша Лаос мемлекеттер болса да, ол жерде ажырасулардың саны 1000 адамға 0.1%. Бұл не? Сонда қаншама қиындықтан өтіп атқан ел ең соңғы қадамға бармайды ғой. Баланы әкесіз, анасыз қалдырмайды ғой. Жалпы бар дүние біздің мынау ішкі идеологиямызда деп ойлаймын. 90-шы жылдарға енді шамалы біздің енді көрсеткішіміз төмендетіп қой. Дегенмен осы көрсеткішті бір 21-ші жыл тағы да ұлттық комиссияның аясында біз осындай бір шарт қойдық. Тағы да бір зерттеу жасайықшы. Неліктен бізде ажырасулар өсіп жатыр? Жалпы біз үздік үштікте тұрмыз ғой бірнеше жылдар бұрын. Сол кезде 20-ші жылды зерттеу жасаған кезде, 20-ші жылы бізде 58 болып кетті. 58 болып кетті. Сол кезде мынау неге күрт өсіп кетті деп, былай зерттеудің желісіне қарасақ, жастардың ішінде, жалпы біз жас мемлекет болып саналамыз ғой да, 30-дың маңайында біздің қазіргі орта қазақстандықтардың жасы. Жастардың ішінде бір алдына қойған 3 үздік бағыт дейміз ғой. Иә, 3 үздік бір мәре жастарымыз. Соның ішінде осы 3 үздік 3 мәренің біреуі отбасы құру. Ал енді 21-ші жылы бұл көрсеткіш төмендей бастады. Да, 58'den біз 52'ге түстік. Сосын барып, мынау соңғы 22-ші жылы 51'де 7 болдық. Жалпы, мынау статистикада өзгеріп жатыр, елдің көзқарасы отбасыға дегенде өзгеріп келе жатыр. Бұның барлығы оң, дұрыс, үгіт, насихат. Апамның сөзіне толық келісем. Әсер етіп жатыр, мынау айналамыздағы жұрттың көзқарасы, қоғамдағы немқұрайлық қарауы, ұлттық құндылықтарды түкке тұрмайтын дүние деу, жеңіл сөйлеу, осының бәрлігі теріс әсер етеді. Жалпы өсіп келе жатқан ұл қыздарымызға ертеңгі күні отбасы құратын. Тәрбие деп айтып қалдыңыз ғой, арамызда мінекей балауса Қайырғалиева тұр. Мемлекеттік балабақшада жұмыс істеп жүрген маман, өзінің методологиясы бар бала тәрбиесі төңірегінде. Біз бала тәрбиесі, бала тәрбиесі, баланы үйту керек, баланы сүйту керек деген сияқты көп айтамыз. Айтылып та жатқан сияқты естір құлақ болса, бірақ баланы тәрбиелемес бұрын ата-ана алдымен өзінің тәрбиесіне мән беру керек дегенде ойлар кейінгі уақытта алысын асын болса да айтылып жатыр. Не айтар едіңіз? Мен осы жерде Ләззат ханымның сөзін әрі қарай жалғастырайын деп тұрмын. Сіз жаңа сұрақ қойып жатсыз, ажырасудың негізі неде деп. Бұл кісі айтып жатыр, қоғамдағы еліктеушілік. Еліктеушілік енді ғылыми көп дүниелерді оқып отырамын мен. Біреуге еліктеп ажыраспайтын шығар адам? Жоқ, біреуге емес. Әр түрлі құндылықтарға, өзге дүниелерге қызығушылық, соның негізінде біреуге еліктеп емес. Осы жерде басқа дүниені айтып тұрмын, иә, сөзін жалғастырып кетті. Енді менің айтайын дегенім осы жерде. Және еліктеушілік деп айтып тұрмыз ғой. Сол біздің құртып жатқан деп жаңа айтатын болсақ, осы еліктеушілік алып шығатында сол еліктеушілік айтайын дегенім. Осы мәселедің түбінен алып шығатында еліктеушілік. Ол үшін көп дүние айтуға болады. Біз жалпы қазақ халқы еліктегіш халық деп оны да айтады. Оны да сіздер жақсы білесіздер. Оны бұл жерде дәлел келтірудің қажеті де аз. Баламен жұмыс жасау барысына келіп тоқталатын болсақ, және маған көп ғылыми дүниелерді және статистикалық мәліметтерді өзім өте бір қызығушылықпен тыңдап тұрмын. Сол статистикалық мәліметтерге қарап отырып,
бізге қажет дүниелердің бірі балаға қажеттілік туындыратын. Сондай-ақ бірінші орында мен нені жақсы көрем, мен тілді жақсы көрем, сен де жақсы көр деп айта алмаймыз біз балаға. Біз баланы қызықтыра білу керекпіз. Яғни жалпы алған кезде негізінен мектепке дейінгі баланы тәрбиелеудің негізгі мақсатының өзі сонда. Баланың қызығушылығын ескере отыра, баланың бойына қабілетін ескере отыра, ескере отыра міндетті түрде. Баланың бойына ұлттық құндылықтар, отансүйгіштік деп әрі қарай кетеді. Көрдіңіздер ма? Сол себепті осы орайда не қажет? Әрине, балаға ұлттық құндылықтар тұжырымдалған, ішінде сондай ақпараты бар дүние қажет екені болғандықтан, жаңа өзіңіз айтып кеткендей, салауатты ұрпақ деген әдістемелік құрал жазылып шығарылды. Сол құралдың негізінде ол құрал ретінде ондай құрал бізде көп, мен аз деп тұрған жоқ. Сіздің көздеген мақсатыңыз қандай болды? Менің көздеген мақсатым тағы да бір осы жерде айта кету керек. Мынау Жапония елі, иә, ең дамыған мемлекет болып табылады. Сол жерде жалпы қарап отыратын болсақ, бірінші орында ұлттық құндылық. Білім беру жүйесі ақш пен ұқсас, бірақ олардың ең негізгі кереметі өздерінің ұлттық құндылықтарына қарай бейімдеп алуы, осы жердегі айта кететін дүние. Енді біз алатын болсақ, бала жаңа кітап көп, кітап жоқ емес. Ғалым көп, тәрбиелейтін адам көп. Бірақ неге бала алып кете алмай жатыр? Сонда мен өзіме жаңағы дүниені тәжірибе ретінде қарап, әдістемелік құрал жазылды. Әдістемелік құралдың соңына қосымшаларға жаңа әдістемелік құралды қалай пайдалану керек, оның ішіндегі ойындарды қалай ойнау керек, оның ішіндегі ойындарды ойнап қана қоймай, ойнаудың бірнеше нұсқасы, әр себебі әр баланың жас ерекшелігіне сәйкес болу керек ол. Балалар алып кетті, балалар қызықты. Ол үшін сонда тағы да осы жерде бір айта кететін дүние, мен біз балаға міне енді бәрін жасап қойдық, сен осыны алдаға әрі қарай үйрен, алып кет деп тағы да айта алмаймыз. Оны үйрететін тәрбиешілер бар. Жаңағы әдістемелік құралдың ішінде тәрбиешілерге арналған үлкен ақпарат бар. Ақпараттың ішінде міндетті түрде өзі, мысалға құстар біздің досымыз. Құстар туралы, табиғат туралы сияқты, иә. Ал енді ашып отырып, оқып отырып, әрі қарай нақыл сөздер, мақал-мәтелдер құстарға, оның ішінде тәрбиелік мән жатыр, философиялық ұғым жатыр. Соның барлығын қарап отырып, тәрбиеші өзінің бойында қаншама білімі бар. Сол біліммен ұштастыра отырып, баланы ойнау процесінде әрі қарай қызықтырады. Яғни осы жерде тағы бір айта кететін дүние, бала қандай да бір жаңа дүниені, не болмаса, қажет білімді қабылдап алу үшін жай ғана біздің сөйлегеніміз өте аз. Бала оны көзбен көру керек, бала оны сөйлеу білу керек, бала оны бізден айтқанымызды қайталау керек, міндетті түрде ұстап көру керек. Мектеп жасына дейінгі бала әсіресе. Сондықтан да сол ойындардың негізі ретінде таза табиғи материалдан жасалған ағаштан ойындар. Ойындар 7 сериядан тұрады. Ол өзі міндетті түрде санның өзі ішіндегі 7 деген қазақтың қасиетті саны. Содан кейін менің елім Қазақстан деп аталады. Яғни ойынның ішіне ой салудың өзінде бір маңызды деп отырсыз ғой. Тіл дамыту. Енді мына жерде тағы бір дүниені сұрағым келеді. Арамызда Оразгүл ханым тұрғаннан кейін мына нәрсені. Енді біз мынау тәрбие төңірегіне келген кезде түрлі тәмсіл тарихтан тартатын болсақ көп ақ. Мысалы Қазыдауысты Қазыбекті 13-14 жасында елшілікке барды деп жатады, дауға қосты дейді. Сосын тағы бір мақалда алсақ, мысалы 10-15-тегі бала басын биді, болмайтын жігіт 30-ында жаспын дейді деген сияқты сөздерді естиміз. Бұл сонда қандай тәрбие болды деген сұрақ туындайды ғой ар жағында. Бүгінгі енді 15 жастағы балаға қарасаң, дауды шешпекті білу, енді кешірім сұраймын, бауын шеше алмайтын да балалар өсіп жатыр. Жаңа балауса айналайын өте дұрыс айтты. Бізде отбасындағы тәрбие. Бұрын жаңа жапондықтар американдық болдың озық білім үйретудің тәжірибесін алғанда өзінің ұлттық құндылығына негіздеп алған. Біз жаңартылған бағдарламаны әкелгенде тек қана білім беруді алдық. Ұлттық құндылықты, қазақи отбасылық құндылықтың бәрін шығарып тастадық. Сол бағдарлама талқыланған талай жиналысқа қатыстым. Тіл басқарманың басшысы ретінде, депутат ретінде. Сіз депутат кезінде сын айтқаныңыз есіңізде? Мен талай сынадым, бірақ менің сөзімді ешкім естіген жоқ. Біз қазір соның рахатын көріп отырмыз, жақшаның ішіндегі рахатын. Өйткені біз балалардың барлығын тек қана бірыңғай ұлттық тестегі алған бағасымен бағаладық. Ата ана да, ұстаз да, мектептің директоры да бір нәрсе үшін күні-түні ұйқысын бөлді, ол баланың білім
білімді болу, бірыңғай ұлттық тестен жоғарғы бал алу. Я, жүйені әкелдік, бірақ 30 жыл біз баланы қуыс кеуде ғып тәрбиеледік. Біз жаңағы өзің айтып тұрған қаз дауысты Қазбек, Төлеби, қалай Абай қалай Абай болды, Төлеби қалай Тәле, Шәкәрім қалай Мәшһүр, Мәшһүр не болды. Өйткені оларды ата-әжелері қасына ертіп жүріп, біздің Қазақта ғана бар. Ақселеу Сейдімбек айтады, қазақтың маңдайына Алланың берген бренді оның ауыз әдебиеті дейді. Яғни бала дүниеге келгеннен кейін Бауыржан Момышұлынан Әзілхан Нұршайықовты сұхбат алғанда ол кісі айтады ғой, неден қорқасың деген. Үш нәрседен қайтам. Бесік жырын айтпаған анадан қорқам. Немересіне ертек айтпаған ата мен әжеден қорқам. Қазақ пен қазақтың қазақша сөйлемегенін. Осы Баукеңнің сөзін біздің жыл сайын ауысқан 10-нан аса министрдің бірде біреу оқымаған Бауыржан Момышұлын танымайды. Сондықтан біз балаларымызға отбасының тәрбиесінде, мектеп балабақшаның тәрбиесінде де тәрбие ұлттық құндылық дегенді алып тастадық. Мұхтар Шаханов айтады, анау біз жаңа шырмауық болмадық. Неден төменнен тамырын алатын жантақ болмадық, біз ебелек болып кеттік. Әлі де болса кеш емес, кешегі ұлттық кеңестегі айтылған әңгімеде біз соған қайта келуіміз керек. Шәкәрімді Шәкәрім қылған, Абайды Абай қылған қазақтың эпостары, жырлары, термелері. Біз осыны үйден 7-ші класстың қызынан бастап Бесік жырын айтудан жарыс өткізуіміз керек. Ата әже болатын жастан бастап, ертек айтудан жарыс өткізуіміз керек. Аудандық әкімшіліктердің орынбасарларының тіршілігі әрбір отбасына қазақтың құндылығын апару керек. Осы болмаған жерде жаңа айтып отыр ғой, мен балабақшаларды, мектептерді көп аралаймын, колледждерде боламын. Сонда бір сыныпта отырғанда 50-70% бала әкесіз тәрбиеленіп жатыр. Жаңа өте керемет айтып отыр, әке өзінің өнегесімен деп. Бұл біздің әкелердің жауапкершілігінен соңғы кезде талақ деген бәле шықты. Кеше ұлттық кеңесте ол да айтылды. Біз өз дінімізде болу керек. Сол талақ қылып бірнеше әйел алған, солардан туылған баладан көрі, бір анаменен, бір әтеден Құдайдың берген 5 баласын ба, 10 баласын ба тәрбиелесе, онда біздің қоғамға беретін ата-аналық жауапкершілігі көп болар еді. Мен мынау діни бағыттағы қыздармен де көп жиналыс өткізем, сонда ол қыздарда бірақ қорқыныш бар. Жігітім екінші әйел алама деп. Яғни біздің қыздар екінші, үшінші әйелдікке дайын емес, а жігіттеріміздің күніге біреуге ауыстыруға дайын. Осыдан анада қалған бала, маған сенбесеңіздер қазір анализ жасаңыздар, кез келген сыныпқа барсаңыз, сол сыныптағы ұл мен қыздың 50% тірі, осы қалада тұратын әкесіне зар, соғыс жоқ. Баяғыда қазақтың салты бойынша әкесі қайтыс болса, оның я қайнағасын, я қайнысына қосатын. Неге? Жесіріміз жыламасын, жетіміміз қаңғымасын. А біз тірі әке тастап кетіп отырмыз. Мінекі осы құндылықты қайта келу керек. Бір отбасында Құдай берген ұл мен қызды, Құдай перзент берсе, бақты даладан емес, баладан іздеп, соған уақыт бөлу керек. Жаңа уақыттың жоқтығынан емес. Әке Құдай берген баланы Құдай қосқан жарын емес. Қызықты көшеден іздеп, кімді талақ қысам екен, кімді алсам деген балада ата-анаға деген жауапкершілік болмайды, бала осыдан үйренеді. Сондықтан отбасындағы тәрбиеде тұрақтылықты сақтауымыз керек. Әрбір тұрақты отбасы ұлттық құндылығы, қазір Қожа Ахмет Яссауидің мынау Санжар Керімбай деген жігіт отбасы керемет кітаптар шығарып жатыр. Сонда қуыс кеуде деген бар. Яғни біздің балаларымыз үш тіл білуі мүмкін, балаларымыз кереметтей білімді болуы мүмкін, бірақ Әлихан Бөкейханов айтады, ұлтқа қызмет істеу білімнен емес, мінезден. Осы мінезді тәрбиелейтін, ұлттық құндылыққа тәрбиелейтін тез арада нені жасау керек. Барлық нәрсе тілден келеді, тәрбиенің төресі тіл. Қазақ тілін қайта келетін заңды ертерек әкелу керек. Қажет болмаған нәрсені ешкім де үйренбейді. Өз тілімізбен, өз салт-дәстүрімізбен балаларымыз тәрбиелеуіміз. Иә, мына тәрбие деп айтып қалдыңыздар ғой, енді мына жерде педагогтар тұр, арнайы мінекей мамандарды шақырып отырмыз, Ләззат ханым ортамызда комиссияның өкілі. Енді психологияда алып қарасақ, мен өткенде қарап отырмын. Баланы тәрбиелеу төңірегінде оқыдым. Енді өзім де жас әкемін. Сол жерде айтады, бірі бетінен қақпай өсіру керек, өбектеп өсіру керек деп. Тағы бір маманда оқысам, керісінше мықтап ұстау керек. Ертеңгі ол өмірдің соқтықпалы жолынан өткен кезде оған дайын болады дейді.
Негізі жалпы қазақтың мынау ұлттық дейміз, дәстүрлі дейміз әдістер бар. Бірақ әр салт дәстүрде озағы бар, тозағы бар. Оны әрине біз еске алуымыз керек. Осы совет үкіметі дүрдіреп тұрған кезінде оңтүстік Қазақстанның 20%-нан көп отбасылар осы алып қашу арқасында құрылған. Мына расында да көп отбасылар қыз алып қашып, расында үнемі көрмеген, білмеген отбасыға барып, бірақ ол кезде біздің енді мынау апаларымыздан, аталарымыздан сый құрмет әйел азаматқа деген. Оның барлығы болған және отбасыға келген мен өзімде көрген оларды. Өзіміздің жеңгелеріміз де бар. Расында да солай алып қашып келгенде, бірақ оның шет жердің, бөтен біреудің қызы деген ұғым біздің бойымызда болған. Ал қазір жәндегі сол дәстүрді сол салтты біздің дәстүрлі дүние деп келтіріп атыр. Бірақ қоғам өзгерді. Расында мойында көре қоғамның көбі бұзылды. Және бұзылған қоғамда дұрыс дәстүр болу мүмкін емес. Бұған байланысты мынау жаспен бірге өсіп келе жатқан мынау енді жаңа қазақстандықтар дейміз ғой. Солардың барлығына осы үгіт насихатты тек қана сөзбен емес. Қазір былай байқап тұрмыздар, ата енесімен тұрып атқан әйел бар ма? Қазір де осы қарапайым Қазақстанның алайық. Алысқа шаппай қояйық та. Ата әжесіне тек қана демалыс күндері балдарын апарып тастап, анау ары-бері серуендеп келуге апаратын ғана жастарымыздың саны өспесе кеміп атқан жоқ та. Расында да ата әжесінің назарында өскен бала расында да төрт қабырғасы түгел. Бірақ біз бұны жастарға осылай болу керек деп былай шарт түрінде қоя алмаймыз. Бұл біріншіден тек қана жастарға байланысты емес. Жалпы қазір біз өзімізді императивтік түрде оны өткізе алмаймыз. Қазір тек қана мынау айтады ғой өзара келісім арқылы. Әркім өзіне жете мынау сұрақ қою керек. Мысалы менің де төрт балам бар. Ертеңгі күні мен де келінін түсірем, да? Қыздарым болса болмаса, енді Алла амандығын берсе, бір отбасыға келін болып барар, да? Соның барлығын ойлаған кезде ең бірінші мен ойлаймын. Қыздарың жақсы жерге барсын десең, ең бірінші сен өзің жете тамаша ене болуың керексің. Ол үшін сен келініңді қызда емес, қыздан артық ұстауың керексің. Оның көп дүниесін көрмеу керек. Расында да басыңнан кешкен дүниелер бар ғой енді көп апаларымыздың да. Ой, біз мынаны көрдік па, ананы көрмедік па? Жоқ, біз қазір білуіміз керек. Қазір басқа қоғам келе жатыр, басқа жастар келе жатыр. Біз соның барлығын өзіміздің ақылымызбен, тәжірибемізбен, мынау балауса сіңілім айтқандай, расында да соны сол мені түсінетіндей түрде жеткізуіміз керек. Баламен бірге ойнап, жаспен бірге соның тілінде соның мынау ой өрісімен бірге соның қабылдау қабілетіне сай сөз айтуымыз керек біз. Расында да ең бірінші практикалық жүзде. Мына жете бір нәрсені түсіндіргім келсе мен, мысалы да балдарыма айтам, білесің бе, ондай қиындықтың неше түрлі менің де басымнан өтті. Менде де талай қателіктер болды. Соны айта бастайсың. Сол кезде балаң түсінеді, бұл өмірде, бұл жаһан өмірде жалғыз емес. Өзінің туған анасы, әкесі одан да қиындау дүниелерді басынан кешіріпті. Расында да мен жалғыз емеспін деген ұғым болады балада. Оны қорықпау керек. Бірақ оны ата-анаға біреу үйрету керек. Мені біреу ата-ана қып жасау керек. Жалпы да жас ата-ананы. Сол үшін бізге ата керек, сол үшін бізге әже керек, апа керек. Әжелер институты дейтін нәрсе болған. Сол нәрсе қазір бар ма? Әжелер институты деген, мынау енді сіз айтып атсыз, өзіңіз ол дәуірде өмір сүрмеген екен, ойлайсыздар сондай болды, расында да бір жер болды, бір мекеме. Қазір жастар қалай түсінеді оны? Институты дейтін нәрсе бұл түсінік ретінде айтып отырмыз. Әрине, түсінік ретінде. Дегенмен бұл енді барлық дүние бізде ауылда болды ол кезде. Біздің ол кезде ауылдар расында да ұлттық құндылықтардың, қазақтың қайнап атқан бұлағының ортасы болды. Қазір бізде ауылда кім қалды? Былай ширатып қараңыздаршы, біз осы ұлттық комиссияның аясында жаңадан құрылған төрт облыстың ширатып қарадық әйелдердің, жалпы жастардың, әйелдердің жағдайы қалай екен депті. Сол кезде ширатып қараған кезде расында да ол өңірлерде ең бірінші ұйытқы болып атқан отбасы, отбасының жағдайы мәз емес, ол отбасындағы әйел азаматтың жағдайы одан да қиындау болады көбінесе де. Себебі қаражатты да табуға болады. Көмекті де табуға болады, бірақ бізде сөз көмекке тарылып қаламыз.
Al bizde bayağıda ne tərbiye aldık bizde? Biz söz qoldau aldık. Расында да қазақ көп дүниені бәрден емес сөзден алған. Осы институтты жаңғырудың аясында мынау аналар қоғамы, да, кеңесі. Ол осы ұлттық дәстүрлі дүниелерді сақтайтын осындай ұйымдар пайда болып жатыр Қазақстанда. Ол неліктен баяғыда болған жоқ? Баяғыда бізде ауылға айтып жіберетін. Бір айға, екі айға. Сосын келін түсті ме, расында да ата-енесінің қолында міндетті түрде бір кем дегенде 3 ай бірге болатын оқуына дейін де, бұл институт емес, бұл жазылмаған заң болған. Ал қазір ондай дүние жоқ. Сол себептен қазір қоғамда сұраныс болған екен, осында ұйымдар пайда болып жатыр. Иә, осында әсері бар дедіңіз ғой, өте дұрыс ойды, пікірді жеткізіп отырсыз. Енді мен мына нәрсеге тақырып сәл бұрғым келіп отыр. Графиканы экранға беріңіздерші. Біз мынау халықтың саны айтып жатырмыз ғой, 20 миллионға жетті, жақсы тамаша деп. Міне 24-ші жылғы қаңтардағы оқиға. 20 миллион 33546 дейді. Соның ішіндегі балалардың саны 6 миллион 99000. Енді 7 миллион деп енді айтсақ та болатын шығар. Марло мырза. Енді 20 миллион халықтың 7 миллионға жуығы жасөспірімдер, кәмелет жасқа толмаған балалар. Бұл балалар ертеңгі күні елдің болашағы осылар. Біз қаншалықты білім алуға, өнер білімге үйренуге ұмтылуға жағдайлар жасалып жатыр балалардың. Ертеңгі күні білімді, тәрбиелі, интеллектуалды ол қалыптасуына. Қалай ойлайсыз? Отбасы мәселесіне негізі ер азаматқа қарағанда әйел азаматы өте жақын болатыны мына эфирден де байқалып тұр. Бұл кісілерге қазір уақыт көп берсе, бұның көп жүйесін айтып береді. Енді бірақ мен Ләззат ханымға бір келіспейтін жағын нәрсем бар. Бізде көбінесе мына статистика мәселесіне. Қазір халық көбінесе WhatsApp'тағы әлеуметтік желідегі жасанды нелерге алданып қалады. Жаңағы ажырасу мәселесі, біз жалпы отбасы құндылықтары қазір проблеманы айтатын болсақ, ажырасу мәселесін айтамыз, иә? Ажырасу мәселесіне бізде жаңағы Қазақстан 3-ші орын деген мен кейде келісе беремін. Бізде көбінесе статистиканы не қылып айтады? Жан басына шаққанда ғана айтады. Бізде жаңа 20 миллион ғой. Ол аз. Иә, аз бізде. Ал көрсет санмен қарайтын болса, бізде аз. Мысалы, ажырасу бізде ісіңге де төмен деп айта аламын мен. Оған не түрткі болады? Жалпы отбасы құндылық дегенде біз адами құндылықты жоғары қоюымыз керек. Отбасы құндылықтан бұрын. Адами құндылықтар мықты болса, отбасы құндылықтан жақсы болады. Отбасы құндылық дегенде бұл екі адамның арасындағы тығыз байланыс, бір-бірін түсіну деген сияқты. Ал отбасы құндылығы, адам құндылығы өте түсінікті. Жағы ажырасу процестерінің әсері төңірегінде айттық. Енді мен сіздерге осы балаларды тәрбиелеу төңірегінде мемлекет тарапынан қандай да балабақшамен дұрыс қамти алып жатырмыз ба? Сапалы білімге қол жеткізе алып жатыр ма? Деген сияқты сұрақ. Цифрлармен айтсам, бізде жыл сайын ұлттық жаңағы отбасы доклад баяндамашы жасалынады. Мен соны бүгешігесінен оқып шықтым. Әрине кейбір цифралар бұрмалауы мүмкін, бірақ қоғамның арасында жүрген соң біз нақты оны де-факты көре аламыз. Енді жаңағы отбасы құндылыққа әсер болатын нәрсе. Оразкүл апайымызбен жаңа ханым айтып жатқаны, балабақшаны не бастау керек? Ұлттық құндылықтарды дәріптеу дейді. Ал ұлттық құндылық деген мынау отбасы құндылыққа тығыз байланысып жатқан нәрсе. Яғни біз ұлттық құндылығымызды нақты біз сіңірген болсақ, біз ал жаңа отбасы құндылықтардағы отбасы жанжалдар болмайтын еді. Ал ұлттық құндылықтардың несінде не жатыр? Ол бізде ұят болады деген мәселе бар да. Ұят деген біз соның несін құндылығын жоғалтып алып жатырмыз. Әзілге айналдырып жатырмыз. А енді мына балалардың тәрбиесіне, балаларға салыстырмалы түрде мемлекеттік басқару маманы ретінде айтайын. Біздер қазіргі таңда баланың тәрбиесіне, баланың жан-жақты дамуына отбасы құндылықтарын насихаттау бағытында мен ойымша мемлекет барлық жағдай жасап жатыр. Қазіргі таңда әртүрлі әдістер бар, әртүрлі мемлекеттік құралдар арқылы, ол заңнамалық актілер қабылдау арқылы, әртүрлі институттар жасау, қаржылық қолдау бағытында көп нәрсе жасалған. Енді балаларда қазіргі таңда біз енді екі жағына қараймыз ғой. Не қоғам тәрбиелейді мемлекет арқасында, не отбасы тәрбиелейді. Иә, біз нарықтық жүйедегі қазіргі сіңіскен халықпыз. Оны мойындау керек. Нарықтық жүйеде бұрынғы біз социализмнен кетіп бара жатырмыз. Әркім өз күйін өзі жасайды. Сол себептен біздің 90%-дық уақытымыз көбінесе жұмысқа кетеді. Бұл тұрғыда балаға шын айтып мемлекет көңіл бөлу керек. А бала деген не? Ол бірінші кезекте балабақша, одан кейінгі ең үлкен кезең ол орта жас. Мектеп бізде қол жетімді, қазір конституция бойынша қол жетімді. Онымен көптеген секциялар мен рас, ауылдық елді мекендері мүмкін жетіспейді шығар,
бирок мынау Астана өлкөм қалаларда, өлкөм қалаларда барлығы жасалған. Тек қана бұл жер тарапынан атана мүдделі болу керек өзі. Баланы осындай нәрселерге көп тарта отыру керек. Мүдделі деп айтып қалдыңыз ғой жаңа. Мынадай бір ой туады, енді сіздің ойыңыздан ой шығып отыр. Жаңа Балауса ханым сізді әңгімеге тартқым келіп отыр. Баласын мысалға 6 жасқа дейін ділі қазақ қып қалыптастырмайды да атана. Мектепке барады да, сынып жетекшінің қолынан ұстатады да, мынадан қазақ жаса дейді. Я болмаса 3 жасқа дейін балабақшаға дайындағанға дейін әжешке, аташқа қылып өсіреміз де, әкелемізде мә тәрбиелі қазақ қылып деп. Иә, өсіріп қана қоймайды. Кір алып келеді, орысша амандасып тәрбиешіге түсіндіріп, мен пока сыночек деп кетеді. Мен түсінбеймін деп айтады. Мысалы, бала мен көп есім сіздің әріптестеріңізді кешіріңіз, сұрақтың үстіне сұрақ қойын. Көп көрмін етіп жатса, атана көмектескісі келмейді дейді. Мен бұл сұраққа бар ғой, мен қандай мәселе болмасын, мәселе туындады ма, сол мәселенің себебі, қарама-қайшылығы, кім оған қарсы келіп жатыр дегенге қарамаймын, оған уақыт бөлетін уақытым жоқ менің. Осы мәселені шешу жолдары деп алдыға қарай жүре береміз. Бүгінгі таңда біздің балабақшада өте бір тамаша инновациялық жоба жұмыс жасауда, 42 айынан бастап, қазір біз соның нағыз нәтижесін көрудеміз. Ата-аналармен бірге ана тілінде сөйлеу, жаңағы әдістеме, кекус әдістемесінің негізінде ана тілінде сөйлеу мәдениетін дамыту жолдары деп алып отырмыз. Баланың сөйлеу мәдениетін дамыту жолдары деп. Соған ата-аналар өте жұмыстан сұранып келіп тұрып, біздің өткізіп жатқан барлық сайыстарға, барлығына қатысып, сондай-ақ, қателеспесем, 20 шақты өзге ұлт өкілдері бар балабақшада. Сол өзге ұлт өкілдерінің ата-аналары үнемі сол біздің қазанмен бірге қайнап, біздің іс-шараларға қатынасып, қазақ тілінде өздерінің өлеңдерін, тақпақтарын деп, міне жаңа жылдың алдында 27 желтоқсан күні. Яғни әдістің жаңа жылдығы баланы ғана тәрбиелеу емес, ата-анасымен бірге дейсіз. Жаңа бала ғана емес, бала ғана емес. Біз ата-ананы да қызықтыра білу керекпіз. Қызықтыру керекпін ба, керек емеспін ба, мені тағы да ол мазаламайды. Сондай-ақ жаңа мемлекет тарапынан не жасалынады деген сұрақтар бар ғой. Барлығы жасалынып жатыр. Мысалға алған кезде жаңа әдістемелік құрал, мынау қайдан пайда болған, бұл қалай жасалды? Ол өте жасалу жолы өте қарапайым. Оны әзірленді, қалғанның барлығы ақысыз. Мына Астана қаласының білім басқармасына әдістемелік орталық бар. Сол жерге өтініш беріп, міне шын, осыны айтсаң сенбейді. Өтініш арқылы қазір барлығы онлайн және де. Сіз баруға осы қаражат жұмсамайсыз. Онлайн жаңағы жұмысымызды жібердік. Эксперттер онлайн ол жұмыстың барлығын қарады. Сол эксперттердің кәдімгідей шынайы жазып береді, дұрысын дұрыс, бұрысын бұрыс деп, сол арқылы қалаға немесе республикалық деңгейге өткізуге болады жаңағы жұмысты. Одан кейін ол таралымға жүре береді, неге таралмайды деген сияқты. Мен осы жол тағы бір жұмысымды бердім, табиғат тал бесігім деген мысал алған кезде, тағы да атауында тұр, табиғат тал бесігім деп атап отырғанымыз, себебі мына балабақшада біз 25 жылдығына Астананың Арайлы Астана деген үлкен саябақ аштықта, ол айттық, мынау балалар сендерге арналған саябақ, осы жерде сендер демаласыңдар, сауықтыру шаралары жүргізіледі. Енді сонымен қатар біз айтып отырмыз ғой, міне балаларға, балаларға, балаларға дей отыра мен жұмыс жасап жүрген өзіміздің педагогтерді де ұмытпау керекпіз. Ол кісілерге де шабыт беріп отыру керек. Ол кісілерге де үлкен бір сенде осы көрім жасалып жатқан дүниелермен өзге бөлісіп жатсыз ба? Біз бөлісеміз. Мекемелерді осы бөлісін. Астана қаласының балабақшаларыменен мен дәріс өткіздім. Сонда Балауса ханым осы мәселені айтты. Мен сол кезде барлық балабақшаға өте керемет тәжірибе тарату керек деп ұсыныс жасаған. Енді өтініш осы телеарнаны көріп отырған барлық региондарға Балаусаның тәжірибесі көңіл бөлуге, таратуға тұратын нәрсе. Барлық жерде осындай азаматшылар бар ғой, ішінен сені күтіп отырмай өзі жасалып жатқан. Солардың тәжірибесін бүкіл республикаға жақсы жағынан тарату керек. Жаңа өзің айтқандай, балабақшаға келіп қазақша үйрет, мектепке дегендерге бізде үздік-үздік өзін аямай, мен осыны озық боламын. Әжелер мектебі бар бізде, тәрбиеші де бар. Сол бар адамдың санын көбейтуіміз керек қой. Маңызды бір пікір бар. Бізде аз уақыт қалды деген. Түсінбей қалуы мүмкін бізде. Жалпы отбасы құндылық пен ұлттық құндылықтың не байланысы бар? Ұлттық құндылықтың арқасында біз мынау жанжалдардың алдын аламыз. Бір нақты цифр айтайын. Бізде 23 жылғы ажырасудың көрсеткіші бойынша
ең үлкен ажырасулар солтүстік өңірде екен. Павлодар, Шығыс Қазақстан, Петропавл екен. Сіңірген кезде деген. Енді бұл белгілі нәрсе ғой. Ұлттық құндылықтың төмендігі деп ойлаймын. Рахмет. Енді құрметті спикерлер, уақыт тауып келгендеріңізге рахмет. Бұл айтылған дүниені көптеген азаматтар естиді, бір ой түйеді және де жауапты органдар Оразгүлхан біз айтып отырған дүниені өздерінің санасына сақтап алса дейміз. Және жақсы бір сөзді айттыңыз. Батыр бабамыз Бауыржан Момышұлы бір сөзінде біріншіден расымен де бесік жырын айтатын келіндердің азайып бара жатқанынан қорқамын. Екіншіден немерелеріне ертегі айтып бере алмайтын әжелердің көбейіп бара жатқанынан қорқамын. Үшіншіден дәстүрді сыйламайтын балалардың өсіп келе жатқанынан қорқамын деген екен. Енді жаудан қорықпаған батыр қоғамға қарай отырып осылай ұлт болашағы үшін алаңдаған болар. Тәрбие талбесіктен екенін ұмытпайық. Мен Айбек Қосан сіздерді күнделікті талқыда күтемін. Амандықта жүздескенше.